Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Акуша. Бүгін біз Досымжан ағамыздан турнир, ой, Жұлдыздар шайқасын көретін боламыз. Ендеше, тамашалаңыздар. Классика турнирінің чемпиондары кім болады деп ойлайсыздар? Ендеше, бізде Бермуды картасы, бірінші раунд. Ал көреміз, ал көреміз, ойыншылар бізде қайда секіреді? Ойыншылар бізде қайда секіреді? Чернота құрамасы бізде көк зонаға секіріп бара жатқан секілді, олармен таласып Дефолт құрамасы. Ал Қазақстан құрамасы болса, обсерваториядан орын алып КР 7, яғни легендалар болса, бізде клубта орду Мачинокты бізде F4 құрамасы, яғни Бекуш басқан F4 құрамасы алған екен. Ой, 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 Марстан жұмыс Нұрдаға. Дәл пәл Твистер бізде екінші этапта шығып алған екен қазақша мен Норда. Ерам бұл сәтте Хаймер ашқа келе жатыр. Твистер жалғыз өзі бұл сәтте. Твистер туралы ақпарат бар деп ойлаймын да. Ера, Ераға Мас пен Шахқа Дамир көмекке келуде. Мұнда Твистерға нок беріп тастаған Норда. Нордада өте аз ХП, Норда артқа шегінуде. Твистерді көтеріп алуға тырысады. Дәл солай, Твистерді көтеріп жатыр және қазақша мен Норда бізде қазір рашқа келеді. Твистерға қайта нок және Твистерді қоршап алып, Хаймер көтеруде. Қазақша Марстан нок және Норда, Норда, Нордаға қазақша, ой, Марс, Марс Нордаға да нок береді. Твистер смело көтеріп алады және Шаханда нок алып қалған Ерадан. Ерадан нок алып қалған және Ерада бивать етеді. Ситуация 2-ге 3. Марс бізде жалғыз өзі екі ойыншыға қарсы беттеп келе жатыр. Дамир мен Ера олардың алдарында. Дамир, Дамир Марсты көріп тұр және Дамир мен Марстың арасында қақтығысты. Хаймерден Ераға нок және Дамир соңғы және Марс Дамирді алып кетіп, осылайша Чернота құрамасы Қазақстанмен болған қақтығыста жеңіске жетіп, Қазақстан құрамасын лоббиға аттандырып тұрған. У них нет оружек нормальных, СКС. У меня Накидал, пушек. Накидал, накидал по пузу. Прям, Я почему? под вас играю, я под вас играю. Там еще один, там еще один. Давай в упоре запушим, шах. У меня упор, чел. Накидал, у нас двое, у вас двое. 2 на 2. 120 дал. Он 120 дал ему, 120 дал, Хаймер. Апай, брат, семку, откинь назад. Я прикрываю, я прикрываю, я прикрываю. Нокнул Я одного. кукол поставил. Закройся, брат, закройся. Нокнул, нокнул одного. Одного нокнул. Он поднимается. Выпрыгивай, Нокнул выпрыгивай. двоих, нокнул. Ко мне идите, он поднимается его. Одного нокнул. Хильчик, хильчик. Все, не спеши, не спеши, не спеши, мы сейчас убьем. Тихо, тихо, один нулевый. Сейчас шаги, брат. У меня двое. А где люди? У меня Марс, у тебя там чел бегает. Нокнул, нокнул, нокнул Геру. Ладно, засовывай, давайте. Хорош, Nice. поднимите меня. А, я троих забрал. Жайы бар және Қазақстан 11 орынмен лоббиға кетті. Ал Чернота құрамасы болса, өздерінің төрт киллді. Ей, на кроватқа жатпадың ба, Лопес? На кроватқа жатпадың ба? Как раз бос тұр ғой. Не істеп жатырсың? Давай, Лопес, Лопес те жатып алған кроватқа. Как раз төртеуіне төрт кровать тұр ғой, достар. Әлли, әлли, ақ бөпем. Чернотадан керемет ойын және олар қазір зонаға кіру керек болады. Ал зонаға кіру, зонадан позиция алып алған отрядтар бар. Психтан Смайлға нок және мұнда бізде Нова құрамасы алды, бірден көтеріп алады. Дәл солай, Смайлды көтеріп алады. Норс аптекасын жеуде, граната психтан! Смайл мен Норс нок және бірден екі ойыншыдан айырылып қалды Нова құрамасы. Уху! Психтан трехочковый емес. Дефолт құрамасы дәл қазір Чернота құрамасын зонадан күтіп алып жатыр екен және бұл жерде 4-ке 4 атыс астыда. Қината келе жатыр зонадан. Қинатаға нок Мадидан. Мади бірден добивать етіп тастайды. Бұл сәтте Твистер мен Хаймер зонаға таудан көтеруде. Бұл сәтте Шах пен Марс бізде Хактувинға және Марстан нок, Хактувин, а жоқ, Шахтан нок, хедшот және Твистер мен Хаймер астынан көтеріп келе жатыр. Марсқа нок беріп тастады Апуш және Шахтан нок алып жатыр екен, достар. Және Твистер мен Хаймер ғана қалған. Ал Дефолт құрамасы болса, толығымен Мадидан жұмыс. Твистерге қарсы Хаймерді жолға кетіп бара жатыр және Хаймерге нок және Твистер жалғыз өзі. Твистер жалғыз өзі не істей алады Дефолттың төрт ойыншысына қарсы? Стенкасын сындыруда, хедшот және бұл Твистер, ойбай, Чернота құрамасы үшін алтыншы орын және осылайша лоббиға танып кетеді. Дефолт құрамасы сәтті күтіп алды зонадан Чернота құрамасы және Дефолт құрамасы үшін алтыншы ұпай. Мадидан квадракилл. Упорда. Упорда, Ако. Атыңдаршы, атыңдаршы, ата алмайсыңдар ма? Келе тұр. Елу бердім біреуіне. Біреуін лақтыр. Көп қашып бара жатыр. Тастың артында. Жігісті, жігісті, жігісті. Кіргізбе, кіргізбе. Елу бердім біреуіне. Нок. Артында менде. Біреу Ако, дочекта, дочекта, дочек, өлме. Екеуісінде, екеуісінде. Нок. Хорош. Добрый, хорош, лучший. Ана, стек, аста, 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 ол жақта, көш. Ей, көріп көріп көріп. Шонаң. Екеу, екеу. Тағы лас астында. Жоқ. Ламай, ламай, ламай. Нок анау. Пейн Гейминг құрамасы псих жатып алды және үшке жатыс бұл сәтте Пейн Гейминг пен Дефолттың арасында және псих жалғыз өзі Акодан Твизға нок және Трэшер, Трэшер және Пейн Гейминг екеу ғана қалды. Бұл сәтте псих жатып алуда, психті ешкім білмейді бар екенін. Псих не істей алады? Психта граник, психта граник және психа хедшот Мадидан және Мади психты алып кетеді және 2-ге 3 сәт. Трэшерға нок Мадидан және Малой соңғы, Малой соңғы, Досикта 10 ғана хп. Мен қысып жатыр. Басын бердім. Хорош, хорош, Мади. Хорош, Мади. Последний. Лас. Хорош, тигрлер. Е, Және Мадидан 8 килл және бұл Дефолт құрамасы үшін топ 1. Махината Дайсқа нок беріп тастады арғы сәтте. Твистер әлі выживать етуде Чернота құрамасынан. Бізде жеті құрама тірі және Твистерға Сора жұмыс жасауда және артынан Смайл Твистер алып кетіп. Мади, Әпуш, Досик үштігі Пейн Геймингтің Твизі мен Имаджина қарсы не істей алады екен, тамашалаймыз. Имаджи мен Твиз 15 килл Пейн Гейминг құрамасында. Пейн Гейминг немесе Дефолт. Пейн Гейминг немесе Дефолт, тамашалаймыз. Досик, о, Мадидан хедшоттар. Имаджиға қарсы Имаджи аптекасын жеуде. Твиз не істей алады екен? Не істей алады екен Дефолт құрамасы? Зона кішіреюде, достар. Зона кішіреюде. Пейн Гейминг немесе Дефолт. Пейн Гейминг немесе Дефолт 3-ке 2 сәт. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, стенка сындыратын гранаталар және Пейн Гейминг құрамасы рашқа бара жатыр Дефолт құрамасына қарсы. Имаджи, Имаджиға нок, Досикта және соңғы Твиз ғана қалған үш ойыншыға қарсы. Басын бердім. О, өтір гранат Семендер. Зона бізде, зона бізде. Екі бас бердім, Оң жақта кеттік, пушым. Пушым, бірге, бірге, бірге. Добей. Добей, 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 добей. О, Твиз! Твизға да нок және осылайша бізде топ 1 тағы да Дефолт құрамасы үшін. Екінші рет қатарынан Дефолт топ 1 алып отыр. Планета Нова құрамасы дәл қазір Қазақстанның локациясына түсіп отыр. Обсерваторияға және көреміз Нова қарсы Қазақстан. Обсерватория үшін талас. Нұрс АФК. Е4В. Ой-ой, қазақша, қазақшаға жұмыс жасауда Е4В. Уху! Ера бізде. Уху! Ема! Е4В Дамирге хедшотны жабыстырып жіберген. Және Е4В-ның жауабын бірден Нұрда қайтарды. Және Нұрс АФК, АФК чат. Нұрда көрді, Нұрс, Нұрс АФК болмады, қайтадан тіріліп үлгерді. Және Уху! Ема, Нұрс! АФК челлендж. Ема, Нұр, Нұрдан ұстап алып отыр. Және қазақша төбеде Нұрс біледі. Ай-ай-ай, Нұрсты үш ойыншы, үш ойыншы қасқыр қалуда және Нұрс осы жерден нок алады және Смайл бізде қашып үлгерген екен. Смайл бізде қазір өз ойыншыларын смело тірілтіп алады дәл солай. О, қазақша Смайлдан нок және мында Ераға да жақсы хедшотта беріп тастаған. Ар жерде Трэшер тірі қалып қойған, Сораға нок. Сораға нок беріп тастаған Ера, бірақ Тихо, тихо, тихо. В крышу, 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 пацаны. Сразу Бля, вы начинайте. тут ничего не оставили. Там есть? Нокнул одного. Хорош. Ну 150 второму. Минус. Это слева? Арыстандарда өте керемет позиция, достар. Арыстандарда мост бар. Нова құрамасы мосттың астына өтуде. Кеде әлі тірі Смайл нок, Сора нок, Нұрс жалғыз өзі. Арыстандар. Арыстандар нұрға шегініп қашып кетті. Имаджиді көрді. Имаджидің қайда екенін, Имаджиға нок, Маквинна және бұл Қазақстанда да алып кетеді. Және соңғы Жәке ғана қалды топ. А жоқ, Жәке мен Дамир. А жоқ, Жәке мен Нұрс. Нұрсты да алып кетеді. 20-килл Арыстандар құрамасы үшін. Және соңғы Жәке ғана қалып отыр. А, жоқ, кеш алып кетті зонаға қашып бара жатқан кезінде. Және бұл Арыстандар құрамасы үшін топ 1, 21 килл, достар. Бар екен, дан дан. О, не деген лут мынау, не деген. Сауда Нова құрамасы гранаталар Е4В-дан. Және 5 киллдары бар. Нова дәл қазір килл лидері болып тұр. Бұл сәтте Нова Нұрстан Мадиға нок. Және Мадиді бірден добивать етіп тастайды. Дәл солай дефолт құрамасы артқа шегінуде. Ако артқа қашуда, хедшоттан жабыстырып жіберді. Бірақ Смайл, Смайлдың ал Смайлға да жұмыс жасауда. Артынан Нука келіп жетіп, бұл жерде легендалар да қосылуда. Бұл қақтығысқа және Нукаға қарай рашқа бара жатыр. Смайл мен Сора және Нукаға нок Смайлдан. Және ақ сәтте Нұрс Е4 бұған нок беріп тастаған. Досик, Досик жауабын бірден қайтарды Нұрстан нок және Ако соңғы қалды. Ако соңғы қалды. Ой, ой, ой. Досик көтеріліп жатқанын көріп қойды Нұрс және бірден добивать етіп тастайды. Және бұл сегізінші килл Нова құрамасы үшін. Сверху нас, короче, на одноэтажке. Нулевой нокнул. Это Мади. Голову дал 122. Убегает. Голову дал. У меня, у Вот меня, тут. пацаны, Один со спины. помогите, нулевой. Голову дал, голову дал. Давай, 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 40 запишем его. У меня в упоре челик. Хилься, хилься. Нокнул. Да, голову дал. Еще со спины Нулевой идет. у меня здесь, нулевый, пацаны. Помогай, помогай, Нокнул помогай. его. Хорошо. Стенку, стенку по-братски. Ставлю, ставлю. Ставлю, ставлю. Понимаю, понимаю. Он поднимает? Теміржі мен Твиз ғана қалды, өте аз қапысымен қалған екен. Және екі құрама, Пейн құрамасының екі ойыншысы және Семсердің төрттігі тірі қалған. Төбеден алатын секілді Имаджи нок Акудан және соңғы Твиз ғана қалды. Және соңғы бесінші ойынды Семсер құрамасы өз қоржындарына алып кетті. В общем,